Ер есімі ел есінде. Шардара ауданында ел үшін от кешкен Ауған соғысының ардагерлері Қызыл жұлдыз орденінің иегері Мұхтар Оразбеков пен Құрманғары Оразбековті еске алуға арналған волейболдан турнир өтті. Облыс көлемінде өткен жарысқа Жетісай, Сарыағаш, Шардара, Шымкент, Арыс қаласынан келген 10 команда өзара бақ сынасты. Биыл кеңес әскерлерінің Ауғанстан жерінен шығарылғанына 28 жыл. Мақсатсыз соғыс құрбандары бүгінде облыстың әр түкпірінде ауқымды шаралар өткізуде. Соның бірі Шардарадағы дәстүрлі облыстық турнир. Біреуі Ауған жерінде қайтыс болған Қызыл жұлдыз орденінің иегері, екіншісі осында Отан қоғамдық бірлестігінің төрағасы болған Құрманғазы деген інінің атында өтіп жатыр. Екеуі де жас кетті, екеуі де спортты сүйетін сондай жігіттер еді. Көптен бері сәті түспей жүреді, бүгін соның орайы келіп, сол екеуін еске алу турнирін облыс көлемінде өткізіп жатырмыз. Шардаралықтар жастық жалынын жатталыға арнап жақта жан тапсырған жерлестерін ұмытпайды. Артында қалған ата-аналар мен отбасынан құрметін аямайды. Жарыс барысында ұйымдастырушылар бейбіт күннің ұрпақтарына ерлікті дәріптеді. Елдікті берік сақтауға үн қосты. Бұл енді ағайындар жыл сайын өткіземіз деген өзіміздің мақсатымыз, арманымыз алға қойғанымыз. Осы турнир жыл сайын өткізіп отырмыз. Осы ары қарай жалғаса береді деп есептейміз. Спортшылардың бәрі жарысын өтіп жатқан өзі әдемі өтті, ойынның бәрі өте қызық болып жатыр. Жақсы марапаттанды, бәрі жақсы ойын көрсетіп жатыр. Ризашылығымызды көрсетіп жатыр олардың бәрі. Ер есімі ел есінде. Осы азаматтың артынан қалған ағайын туыстары бауырларының рухын арнап жыл сайын волейболдан жарыс ұйымдастырып келеді. Биылғы кезекті жарысқа облыс көлемінен 10-ға жуық команда қатысты. Өте тартысты өтіп жатыр, өте өз деңгейінде. Осы турнирге осы оңтүстік Қазақстан облысы, облыс облысына жарыс болып жатыр. Құдай қаласа, ол команда 10 команда келді. Сарыағаш ауданы, Мақтаарал ауданы, Арыс ауданы және де мына Шымкент қаласынан келіп жатыр. Ойын өз деңгейінде өтіп жатыр. Жарысқа қатысқан спортшылар ширақты ойын өрнегін көрсетіп, көрерменге тартысты жарыс сыйлады. Турнир қорытындысы бойынша Шымкент қаласынан келген команда бірінші орынның тұғырына көтеріліп, 100 000 теңгеге ие болды. Шардара қаласынан Нұрсұлтан Абдрашид, Батыр Оразбеков, Мұхаммұратұлы, оңтүстік ақпарат.